өзге де ақпараттар жөнінде каспи келесі жылды шағын және орта бизнестегі серіктестерінің әлеуетін арттыруға арнайды бұл туралы жыл сайынғы дәстүрлі таныстыру шарасында Каспи kз басшысы михаил Ламтадз айтты ал барша қазақстандықтарға Каспи kz төлем мен сатып алу туралы қалыптасқан көзқарасты тағы да өзгертетін жаңа өнімдер ұсынды толығырақ нұргүл нұрланқызының репортажында таныстырылым залына кіргендердің барлығы болашақ туралы айтылатынын бірден түсінді кеңістік ішінде лазерлік оттар жарқырап фантастикалық музыка ойнап тұр басқа әлемге еніп кеткендей сезінесің михаил ламтазы сөзін қалдыратын цифрлардан бастады 2019 жылдың 42 жүз 107 миллион карталық операция болды бұл 2016 жылмен салыстырғанда 12 есеге көп Каспий kз бұл шек емес дейді келесі жылдың басында қазақстандағы Каспий kz барлық бөлімшесінде ерекше каспий картаматтар пайда болады И мы сделали біз қазақстанда баламасы жоқ ерекше қызметпен құрылғыны жасап шығардық көз алдыңызда 60 секундта атыңыз жазылған Каспий голд шығарып береді алайда таныстырылымдағы басты жаңалық михаил ламтадзенің қазақстандық бизнесті қолдау туралы жоспары болды қазір біздің тоғыз мыңнан астам серіктесіміз бар соңғы 12 айда біздің серіктестеріміз Каспи kz арқылы шамамен 600 миллиард теңгеге зат сатты каспи пос өз кезегінде ерекше технология каспи поst каспи qr технологиясымен жабдықталған және құны 100 мүн теңге шамасында каспи кезет серіктестері оны тегін алады жақын арада мұндай құрылғылар каспи голдтан картасыз каспи qr арқылы төлем қабылдай бастайды бұл сатып алушыға да Каспи-Кезеттің серіктес дүкендеріне де ыңғайлы әрі тиімді қол соғып болған соң бұдан да сенсациялық мәлімдеме жасалды каспи kz 2020 жылды серіктестерін қолдау жылы деп жариялап бизнес серіктестеріне арналған кредитті іске қосады ә... біз қазақстанда қарқынды дамып келе жатқан жақсы сапалы компаниялар мен командалар барына сенеміз көріп жүрміз олар каспий kзпен жұмыс істейді және ел аумағында біздің 9 мұнан астам серіктестеріміз бар Сонықтан біз шағын және орта бизнес нарығына кіруді шештік бірінші кезекте каспий Кезетпен жұмыс істейтін яғни каспи kz арқылы сататын төлем қабылдайтын серіктестерімізден бастаймыз біз серіктестерімізбен бірге қазақстанда адал дамып отырған өз елінің дамуына үлес қосқысы келетін сапалы компаниялар көп екенін дәлелдейміз деп үміттенемін каспи kzтің ерекше өнімдері мен сервистері туралы тек қазақстанда ғана айтылмайды каспий kz туралы гарвард бизнес мектебі бизнес кейс жазып студенттердің оқу бағдарламасына қосқан школа да кейс. гарвардтың бизнес мектебі Каспи туралы кейс жазды және бұл кейспен бизнес мектептің екінші курс студенттерін оқыта бастады бізге профессорлар келіп компанияны зерттеді қазақстанмен танысты Нәтшесінде әлемнің жетекші университеті гарвард бизнес мектебінде қазақстандық Каспи туралы кейс пайда болды алғашқы екі дәрісте біз командамызбен бірге бірінші кезекте қазақстан қазақстанда жасалған инновациялық компания каспи туралы айттық каспи компаниясы қазақстандағы цифрлық экономика мен бизнестің дамуына үлкен үлес қосты михаил ламтадзе каспи kз жаңа қызметтерінің тиімділігін келесі жылы көрсетуге уәде етті нұргүл нұрланқызы ктк